Йо, достар, барлығына сәлем, қалайсыңдар? Сендермен бүгін мен, Бексұлтан. Достар, бүгін бізде өте керемет жандан видео шығайын деп тұр. Бүгін мен енді қазақ ютубында мүлдем болмаған, тек қана мен бір жыл бұрын 24 сағат бойы фантада жатқан болатын және де не болғанын, кім ол видеоны көрді, не болғанын көрген болатын. Бүгін мен сол сияқты Кока-Колада жататын боламын. Егер де видео қызықты болып отырса, осы видеоға лайк басып, осы қызыл подписаться кнопкасын басып кетейік. Біз видеомызды бастаймыз, кеттік. В общем, достар, мен қазір қолыма кола ұстадым және де енді құйып бастаймыз. Енді ең бірінші мойын жауып қояйық. Такс. Айтпақшы, достар, егер де осы видеода 25 мың лайк жиналса, ендеше мен ваннаға кола толтырып, соған Ментос құйып, енді не болатынын көреміз. Страшный взрыв болады. Достар, өздерің көріп тұрғандай, шын кола, ештеңе өтірік емес, барлығы шын, достар. Сосын бірден айтарым, комментке ысырап деп жазбай қойыңыздар, достар. Бұл ешқандай да ысырап емес, бұл эксперимент, сондықтан, достар, не надо олай жазуға. Так, в общем, достар, мына жерде енді құйдық. Біз пока что су қоспадық, тек қана кола. Алдыда көре жатармыз су қосып, потому что енді барынша коламен не болатынын көрейін деп жүр. Сосын, достар, сразу айтайын, тағы да юпи деп жазбай қойыңдар, бұл ешқандай да юпи емес. Мінекей. В общем, достар, енді аз сияқты, енді көре жатармыз. Мына жерде ішетін кола бар, және де мына жерде балмұздақ, пицца, чипсы және де шоколад. Енді 24 сағат емес, бір түн өткізіп көретін боламыз. Өте кішкене қорқыныштылау болып тұр. Ладно, достар, қасымда қасымда жоқ, ладно, достар, қасымда тәтем бар, сондықтан да қорқудың ешқандай да қажеті жоқ деп ойлаймын. Все, кеттік, мықты челлендж болады. Так, достар, енді бісміллә деп, енді суымызға кірейік. Ал ендеше, достар, кеттік. Шортикқа мән бермеңдер. Ё-моё, суық, суық, жосылсын. Еще аз мына жерде. Ал, достар, енді ашытып жіберуі мүмкін дегендей, суық бұл еще, страшно суық. Жаңа ғана тоңазытқыштан алдық. Ал кеттік. Тоңады екенсің, достар, тоңасың бәрі. Мороженое принесите, пожалуйста. Короче, достар, мен бірден мороженое жеймін, потому что еріп баратыр. Міне, көкшетауский. Сендерге советую көкшетауский, базар жоқ. Қазір колаға төгіп алсам, не болмай. Еріп кетеді ше. Тамақ жеген қатты қызық болмайды деп ойлаймын, бірақ та енді арасында жеп отырамын, әрине, потому что мороженое жегім келіп отыр, бірақ та ұзақ болып кетеді. Арасында ускорениемен видео қосып отырамын. Ал енді не істейміз? Ё-моё, бұл еще, достар, коланың құрамында по-любому краска бар ма? Краска негізі Бар ғой негізі коланың құрамында, иә. И қазір менің денем по-любому қып-қызыл болады, сосын мен жуынамын, оны да түсіреміз десе да. Түсірмейміз. Алдыңғы видеода, достар, фанта видеоның көбілерін көрмегенсіңдер, 65 мың адам қараған, бірақ та ол да аз емес, 65 мың. Егер де сол фантада жатқан қызық болса, сол видеоны тоже көріп кетіңдер. Сілтемесін осы видеоның описаниясында қалдырамын және комментариясында қалдырамын. Бірақ та ол видеода, әрине, качество нашарлау болған. Сапа нашарлау және де сөйлеу мәнерім де сәл нашарлау болған. Ал қазір енді кішкене болсын дамып жатыр. Домашний пицца, достар. Тәтем ана не деп жетті? Тәтең, короче, жоқ, мынандай жынына тигізу, типа. Ё-моё, короче, тәтем жемей жатыр, мен жеп жатырмын ғой. Көзім көзім қалған. Компаниялар бар ғой, достар, Додо пицца деген әртүрлі компаниялар, бірақ та олардың пиццалары әрине күшті, тесто бүкілі, бірақ та домашнийға түк те жетпейтін сияқты маған. Сізге қалай? Конечно, жетпейді. Андай тестосы ма, бір нәрсе әдемі болады енді. Жатып көрейін, может, иә, қызық болсын подписчиктерге. Ой, суық, суық, суық. Ё-моё. Суық, суық, суық. Қарасаңшы, арқам біраз қалды. Ладно, достар, сендер суық, страшно суық. Достар, тұрайын мен, өйткені арқамнан су ұрып отыр. Арқамды көрсетіп жіберсеңіз болады. Жабысқан, ұстамай қойыңыздар. Страшно бықсып жатыр, достар. Так, в общем, достар, енді келесі кезекте мен кішкене мороженое бітірейін дедім, себебі, достар, себебі өте қатты еріп бара жатыр. Главное, бұл жерде ақталып отпаймыз, главное, ұзақ отырып шықсақ және де последствиясы қандай болды, не болды екенін көрсетсек жеткілікті деп ойлаймын. Бірақ та, достар, сендер осылай түспей қойыңдар, не қыласыңдар, ақша ол мен ғой, помощь. Ан, достар, ішіп біттік. Шаршап кеттім, достар. По сути, мен уже тойдым. Енді біраз жата тұрамыз. Кеттік. Так, достар, уақыт қанша болды дейсіңдер? Міне, неше болды? 22, 23:50. 12-ге 10 минут қалды. Неше жаста? 22. О, біз сағат 12, 22, оннан бір 15 кеткенде бастадық қой. 1,5 сағаттай оқыпты ғой. 1,5 сағаттан көбірек. Да. Все. Шыдаймыз хотя бы түнгі 3-ке дейін, түнгі 4-ке дейін болмаса. Енді барынша болғанын көретін боламыз. Өйткені түнімен жату деген ол біріншіден біртүрлі сияқты, екіншіден как бы күнә деп айтып жатады ғой. Так, в общем, достар, сағат он екіден қырық бір кетті. он екіден қырық бір кетті. Мен мына жақта, в общем, ойландым да, ұзақ ойландым, достар. Ұзақ ойландым да, достар. Ұзақ ойландым мен. Сосын камераны артқа жылжытып жеттім. Жеттім. В общем, достар, колада жатырмын. Коланы ішемін енді. Кола ішпес не деген бір. В общем, достар, сендерге кішкене қызық болсын деп мен кішкене ән айтамын деп шештім. Атын ұмытып қалдым, бес аспап қыз, енді популярный ғой Қазақстанда, білесіз бе? Айтса? Мен айтып білмеймін сөздерін, ну ладно, бүйтеді ғой, типа. Мен дегенде сенің қолыңа қолыммен ұяласың, ұнайсың маған соныңмен. Саған деген теңеуім менің таусылмас, біз сырлас жандар болып өтейік 5 күндік өмірде. Ладно, мен кішкене үйде қызық болсын, Төреғали Төреәлі бір ән айтып берейін. Мен білетінмін әйтеуір. Жай по приколу жаттап алғанмын, достар. Қазір қандай еді? Он жүрегім, он жүрегім мұз, ё-моё, қалай еді мелодиясы? Жүрегім мұз екен, көңілі күз екен, бір түрлі құбылған, мың түрлі қыз екен, қиялы жүз екен, мен оны түзетем, бір түрі болса да сүйкімді қыз екен. Ай, ай. Ауыл менен қала, көше менен дала, сені іздедім мен, сені ғана, ей, ауыл менен қала, галактикада ма, қайдасың сен, Айжан ғана, сен жоқсың, жоқсың, сені іздедім мен, сен жоқсың, бар болсаң қайдасың, сен кімсің, кімсің, қайда? Астанада жоқ, жоқ, Алматыда жоқ, жоқ, қайда жоқсың, неге сен мұндай емессің? О, е, е, о, о, и, е, е, о, о, и, е, о, о. В общем, достар, мен маған, в общем, достар, маған өте керемет идея түсті. Мен қазір аламын да, телефонымды аламын да, Инстаграмға история түсіремін, соны бірге тамашалайтын боламыз. Кеттік. Ал, достар, бастаймыз. Йо, достар, инста достар, қалайсыңдар? Сендер үшін бүгін біз өте керемет контент видео түсіріп жатырық. Мінекей камера. И, в общем, өте керемет видео шығады. Арнада күтіңдер, ертең сағат 13:00-де Астана уақытымен шығады. Күтіңдер, достар, давайте. Міне, кола, менің спонсорым. Айына 2 миллион теңге береді. Де. Достар, осы видеода егер де 25 мыңдай жиналсаңдар, біз шынымен де осы жерде 24 сағат болатын боламыз. Бірақ та 25 мыңдай жиналса, де. Бір күнісі арнайы соған. Себебі жаз келеді, уже каникул соңға қалады дегендей. Енді, достар, мен видеоны осымен тәмамдай беретін шығармын, бітіре беретін шығармыз. Никто, абсолютно никто мне песня болып жатыр мына жақта енді. Достар, осындай. Сіздермен болған мен, Сұлтан, достар, амандықта қосқанша, пока. Алда өте болады. Әдетте бәрі тәтті, тәтті бәрі басында. Уақыт өте кете буы қалады басыла. Бірақ өзгеше, ерекше, бөлекше біздің жайт. Себебі сиқыр көпір бар арада расында. Түсініп ал, сезініп ал, менімен болады өмірің бал. Қабылдап ал, ұғынып ал, бұл жолы айтқаным келеді дәл. Себебі екеумізге не керегін білемін. Алыстамай сондықтан жанымда қал.